Сәлем, достар, сіздермен бірге Дастан KZ. Бүгін мен әпкеммен видео түсірейін дегенмін. Бүгін біз бай мен кедей видеосын түсіреміз. Әпкем бүгін кедей болады, ал мен бай боламын. Ал біз бастаймыз, достар. Таңертең болды ма? Жарайды, түсіп зарядка жасай. Бүкіл көршілер кетіп қалды ғой. Қазір баняма барып көрейінші. О, ыстық. Рахат. Все, слишком ыстықтап кетті. Бассейнге барайын. Одан кейін зарядка жасайын. Бассейн, бассейн, бассейнге барайын. Бірінші вид. Мә, күшті вид екен. Жаңа көрші кеште ғой. Бассейн. Енді кішкене жата тұрайын. Қой, зарядка жасау керек. Достар, қазір мен зарядка жасайын. Приседание. Раз, два, три, четыре. Раз, два, три, четыре. Енді басымызбен. Бір, екі, үш, төрт. Бір, екі, үш, төрт. Так, енді отжимание. Уф, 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 уф. Басқа дауыстарға мән бермеңіздер, достар. Ол менің әжем, әжем және інім. Қош, жаңа көршім шарпаларымды киіп алайын. Анасын ішіне алып кетейін. Көршіге барып көрейін. Жаңа көрші келген шығар. Үйінде ме вообще ол? Мен тауда өмір сүремін, достар. Қараңыздар. Мен суға түсіп кеттім ғой. Қазір көрсетемін. Міне. Жаңа көрші келген шығар. Барып көрейін. Көрші, сәлем. Сәлем. Қалайсың? Жақсы, сен ше? Мен жақсы. Сен менің Сен дауысың жаман ба, не? Сен қызсың ғой, дауысың неге жаман? Жай ғана кішкене уақыт солай өзгеріп кетеді. Жарайды, мен кеттім өзім үйіме. Үйіммен Сіз таныстырасың ба? менің жаңа көршімсіз ба? Иә, үйіммен таныстырасың ба? Жарайды, жүріңіз. Енді менде онша қатты қызық емес, жүріңіз. Аха. А кухня, иә? Иә, бұл кухня, диван. Ал мына жақта менің ұйықтайтын бөлмем және мына жақта Жарайды, жарайды, мықты екен. Ал кеттік, менің үйіммен таныстырайын. Жақсы. Менің үйімде көп зат бар, сіздікінен де. Жақсы. Жақсы болады. Сіздің атыңыз кім болады? Менің атым Дастан KZ. Менің атым Ақбота KZ болады. Жүріңіз. Мынау менің Үлкен екен. Мынау менің отыратын жерім, мына жерде отырамыз, тамақ ішеміз. Мынау менің бассейнім, балконым. Мынау менің комнатам. Менің інім келеді скоро. Тағы да. Міне менің сундуктарым, бірақ ішінен ештеме ұрламаңыз. Жақсы. Мынау менің баня. Мен өте жақсы көршімін. Мынау менің баням. Күшті. Ыстықтап кетсем бассейнге түсемін. Вот. Ой, кешіріңіз. Жарайды, жарайды. Күшті. Қызық емес негізі. Өте үлкен. Әдемі. Рахмет. Көмек керек болса айтыңыз. Иә. Уже Достар, кеш тоқтай батып тұрыңыздар. Достар, менің інім келіп еді. Сол жай. Көрші. Ау. Көрші. Көрші, тук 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 тук. Иә. Үйіңізге кіруге бола ма? Иә, болады. Ай, мен Сізде тамақ бар ма? Кешіріңіз, бірақ жоқ. Жарайды. Менде де тамақ жоқ еді. Жарайды, қазір магазинге барып келейік. Достар, сіздерге магазинге барғанды. Көршім, мен ертең сізді неге шақырам? Иә, жарайды. Кешкі тамаққа шақырам. Жарайды, пока. Достар, сіздерге мен көрсетпей ақ қояйын магазинге барғанда, ол өйткені өте алыс. Тамақ алып болғаннан кейін кездесеміз. Ал біз міне, достар, уже түн батып кетті. Мен магазинге барғаныма мен сіздерге айтайын, алма алдым, хлеб алдым, тағы да тамақ алдым кішкене, арбуз, сондайлар, ет алдым, пісірілген стейк па, говядина. Ал біз, мен қазір ұйықтайын. Күшті болды ғой. Қазір тамағымды жеп алайыншы. Нем, нем, нем. Енді баняға барайын. О, ыстығын-ай, күшті. Қазір үйіне барып келейін. Үйім деп ғой, бассейнім. Көрші, көрші. Ау. Мен үйіме келдіңіз, бассейнға түсеміз. Жақсы, мен жаңа бет қол жуып алғам. О, Және бассейн. жаңа күн мен сізге кішкене Тезірек келіңіз, мен сізді балконда күтіп отырмын. Аха, мен жай ғана пробежка, жаттығулар жасағам. Сондықтан сосын кішкене бет қолым жуып алдым. О, күшті солдым ғой. Ой, түсіп кете жаздым. Суыңыз өте мұздай екен, жақсы. Жарайды десе, баняға барайық. Баняда кішкене ыстық, бірақ. Жақсы. Ең жоғы Ана отта жақтыңыз ба? Жоқ, же уголь лақтырғанмын сол жаққа. Ал жарайды, отырайық біз. Жарайды. Болды. Күйіп кеттік қой. Иә, достар, тоқтап Ой, тұрыңыздар. Кеш болған кезде кездесеміз. Айтпақшы, сіздің тамақтарыңыз, қараңыз, сіз маған айттыңыз. Арбуз, одан кейін хлеб. Рахмет. Бүгін кешке келесіз қой, иә? Иә, келем. Сау болыңыз. Сау болыңыз. Достар, кеш болғанда кездесеміз. Достар, кеш болды. Мен көршіме қонаққа баратырмын. Бірақ слишком кеш болып кеткен сияқты, достар, иә? Түн болып кетті ма? Қазір кешкі 9. Ой, кешкі 5. Ал мен көршіме баратырмын. Көрші, көрші. Иә, кіре беріңіз. Тук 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 тук. Иә, кіріңіз, есік ашық. Иә. Тамақ беріңізші. Аха, жақсы. Қане, не берейін? Маған бәрібір. Тамақ болса Не болды. арбуз. Қане? Жерге түсіп кетті ғой. Иә, иә. Маған жерге түсіп кеткен керек емес. Маған өзіме беріңізші қазір. Міне, мына жерге. Беріңізші. Хлеб. Қазір. Хлеб? Иә. Рахмет. Бағасы Ням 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 ням. Өзім арбуз жейін. Аха, ням ням. Өте дәмді екен. Сізге осы мясо. Ой, жо, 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 жо. Жоқ, алыңыз, алыңыз. Тамақ өте дәмді болды. Ал мен үйіме баруым керек. Жақсы, сау болыңыз. Сау болыңыз. Достар, бізде осындай видео болды. Сіздерге ұнаса, лайк басып, подписаться етіңіздер, колокольчик басыңыздар. Мен новый видеоларын жібермеу үшін. Ал біз сіздермен қоштасамыз. Сау болыңыздар.